Бүгінгі күнді Сырдария тұманыда 13-ті насылшылыкке қысослышкен фермер қожалықлары фаалият юртмақта. Мұхбарымыз Сырдария тұмандан мавзуны давам еттірады. Бүгінгі күнді ұшбу насылшылык қожалықларда жамы 2200 баштан ашық насылы қарамал, 700 баш насылы әчке ва 112 баш насылы зоттар отлар парварыш қылымақта. Хүкуматымыз томанадан чорвачылык сахасыны рываждантырыш бойча қабол қылынген бір қатар қарарлар нәтижесті 2021 ил хысабыдан Сырдария тұманыге чет давлатлардан 300 баш бордақы, 393 баш насылы қарамал алып келінді. Бұл республикамыз ілк бар Дания республикасын алып келген чорвамаллар хысабланады. Үш бұл чорвамалларыны чидамлилігі, дарылығы білен әжіралып тұрады. Мүмкін мәне парвариш ішлер алып барылмақты. Құлақ оласы елді ақыры кәчі үш бұл чарвачылық хожалығы таманыдан 2000-ге яқын, яна чарва нәсілді чарвамалар оп келіші рейжелештірілген. Мұстахкем чарва азуқасы яратылген хожалықта нәсілді чарваны парварышлаш ішлері хам намунали тәшкіл етілген. Хақиқаттан хам қышла хожалығының ең мұхым тармақлардан бірі чарвачылық хысапланады. Сахадаги ислохотлар халқымызны азуқ-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirishda, shuningdek, yengil sanoatni turli xomashyo, jumladan jun, teri, mo'yna bilan ta'minlashda muhim ahamiyatga ega.